Сәлем достар, сендерге мен Мисабай Масабай. Достар, бүгін біз Майнкрафт түсіретін боламыз. Ол Майнкрафтта мен және інім ойнайтын боламыз. Айдан яғни. Иә. Достар, біз бүгін Менікі что-то қатып жатыр қазір біраздан. Кішкенеден кейін шығады. Иә. Ол үшін күте тұрыңыздар. Өлең досым. Қосылды. Өлең өш. Вот. Осындай. И Айдын, сен кіріп бірінші Айдын байқап. Ой, реклама. Бірінші Айдын. Осыған кіреміз ба? Иә. Міне, Айдынға кірейік. Достар, мен тәтемдікімен ойнағым кеп тұр бар ғой. Рахмет. Ойна. Сен қайдасың? Білмеймін ғой. Ей. Сен астыдасың. Ой, Абайла. Мама. А, міне, мен сені көріп тұрмын. Мама. Достар, біз Ол бірінші рет тәтемін ғой өткізген. Иә, мен бағана Ең өткізіп көрейін. Елизавет, Айдын, мен сенің жүзің айтып ойладым. Не кетті? Достар, бұл да жүзің аз болады. Осыны наконец-то өткіздім ау. Әйтеуір өткіздік. Иә. Біз осы Майнкрафттағы Ютубтан көреміз да, содан қызығып кетеміз. Мен бағана алдымда Айдан Ютубқа кіріп М деп жаздым. Оның атын қалай білесің сен? М ғой. Ютубта. Просто М деп жазасың, и шығады. Достар, күте тұрыңыздар. Достар, мен қостамай қалдым, и қостым қайттым. Мен Ой, мен мен қайда тағылып қалдым. Достар, мен тәтем телефонда ойнаймын дейді. Достар, біз өте Менікі қай жақта? Сендер менікінен күшетіңдер. Сыныпты істе, Майда. Айдын, сен де өткізіп алсай өзіңе. Менікі ойын өткізілмейді. Неге? Play Market'ің жоқ па? Play Market бар ғой. Достар, мен шығуыма тура келіп тұр. Қазір көрейінші. Достар, кешіріңдер, андай. Болды. Мен қоса алмай қалдым. Иә, мен әрең қостық қой, ё-моё. Достар, менде. Ой, Айдан, мен заттарым ар жақта қалып қалды. Бұл сенен ғой, иә? Сенікі ма? Қазір. 42-сі ма? Е, Айдан, маған не берші? Не? Кирка. Кирка? Ерасылда бар кирка. Қазір жасап береміз. Қанша керек? Біреу жетеді. Ерасыл, Ерасыл Жерге. берсей. Мен далада тұрмын, Айда. Есіктің қасында. Есіктің қасындағы менің заттарым. Алып аласың, иә, Айдын? Ha, тұр. Иә, мынау сен ба? Достар, қазір Мәй. кешіріңдер. Болмыш. Ой. Мен жатамын ғой. Ей, Ерасыл. Аха, болды. А, достар, айып етпеңдер, менің әжем шақырып қалды. Телефон сәтке қой деді. Айда, кел, тағы берем. Ерасыл, қаша тұршы. Ес, үйдің ішіне кірші, Ерасыл. Майда. Кирка. Мен бірінші рет осы программа М-мен бірінші рет түсірейін деп жатырмын. Сен қостың ба? Иә, қостым. Ей, Ерасыл қайда? Мен ақымақ емеспін. Ерасыл мына жаққа. Тағы да қайталап десейші. Оны жердегі ағаштарды алып тастағандарың жақсы болды. Бұл да тез әңгіме соғуға болмайды. Неге десеңдер, ауыздарың ауырады. Егер де, достар, осы видеоға тағы да 15 лайк жинаса, біз Айданмен тағы да түсіреміз. Бұл кезде Ерасыл болуы да мүмкін, болмауы да мүмкін. Ол кезде Ерасыл болады. Бұл кешкелерінде тұрады, мамасының аты Міне. не? Айгүл, Айгүл, папасының аты. Бұл менің шоқтым. Е, бұл мен шақтым, е, мешок. Жоқ, ей, менікі, мен өзімдікін істеп алғанмын өзіме. Осы жерден қазір кирка өзіме сондайлар істеп аламын. Е, мен де сенімен, сенікінен құрсам бола ма? Ала бер Менікін менікін. жауып тастапты. Сен де өзіңе өстіп мен сияқты кішкене ғана секретный істеп қойсай. Не то мен ол жерді немен жабам десей. Айда, дай мынау сенің ең басын подвал. Жоқ, ей. Мына бөлме болып қалды ғой. Айда, шыға алмайсың енді. Ыңғайсың. Құрып тастаппын ғой. Достар, біз Майнкрафттың дауысын өшіріп тастадық. Әпте чық чық. Менің зарядым өшіп жатыр. Мынадай шығады. Ондай емес. Кешір. Не шығады? Дауысын шығаршы. Просто менікі анау бас, М басылып кетті. Қаяқта? Осындай зат шығады бір түрі. Айдыннан естіліп отыр ма деп ойлаймын. Екеулеріңді де вообще шатырастырып алам. Осы түріңді ауыстыра алсаң ғой. Ну. Айда қаш. Айда рахмет шақтыға. Маған Айдын ағаш бар ма сенде? Алты ағаш бар. Маған ағаш қажет. Простой ма? Простой ма Айда ма? Простой төртеу. Пока. Мына жерге қояйыншы. Осындай дауыс шығады. Е, бұның әсері. Ну, жының келеді десейші. Достар, біз... Сен бағана мен ағаш қырған едім ғой. Иә, сол ағаш Сенен алам. Сундукқа сал, мен сундуктан алам. Нені? Ағашты сундукқа салсай. Мен саған ана простой ағашты бере салдым ғой. А, уже маған беріп қойдың ба? Мен сені күтіп тұрсам. Иә. Не керек па таяқ? Жоға, қажет емес. Мен сенің қарызға Достар, беремін. мен бағана қосылғанда қуанып кеттім. Қатты қатты. Достар, біріншіде енді қосып жатқанымыз суретке түсіріп жібердік қой. Иә. Ішіміз пысып кетті. Міне, бізге күрек қажет Мен емес. тамақ ішіп Қылыш. отырмын. Айдын, Айдын, Айдын деді да. Не болды десем, өткізіп алдым дейді ғой. Еще папа келді ма деп жүрегім тік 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 деп жатыр. Қазір папа келеді. Сөйлемеңдер, балалар. Ой, иә, сәлем. Бүгін менің Мен сені түсіп кіре ма деп сол дейін деп жатырмын ғой. Мына жерге мен. Мен мына зомби жерге жүр анау. Зомби жүр ма? қояйын. Көкесін көрсетемін мен ол зомбидің. Ойбай. Кім көрсетейін деп жатыр оның көкесін, а? Ерасыл. Кім кірді менің бөлмеме? Ерасыл. Менің бөлмеме рұқсатсыз кіруші болмаңдар. Құра! Өзіме сундук алып алайыншы, ата ана жаққа. Зомби. Ойбай. Қандай дауыс анау? Мен зомби өлтірген дауысы өлтіріп тастадым мен уже. Екі ағудардан. А? Екі ағудардан өлтіріп тастадым. Ана. Бір ұлдардан өлтіріп қойды. Ұлдардан? Иә? Ұлдардан ба не? Иә. Ойбай, сен мені өлтіріп ғой. Біз Айдын екеуміз бірдей қылып жасап, ой, бұның маған Бірдей қылып жасап қойғанбыз еще. И шатасамыз ғой кіргеннен Кімнің кейін. үйі екен? Мен кирка істемеппін ғой өзіме. Керік Айда мен сундугымда бар. Менікі қатып қалды ма? Қатып қалды. Достар, кешіріңдер. Менікі қатып қалды. Достар, болды, видеоны лайк басыңдар, подписаться етуді ұмытпаңдар. Сау болыңдар.